Күрес 2020 спорт мектебінің бастамасымен дзюдодан балалар мен жасөспірімдер арасында қалалық біріншілік басталды. Дзюдо күресінен қалалық біріншілікті спорт мектебі осымен екінші жыл қатарынан ұйымдастыруда. Негізгі мақсат салауатты өмір салтын қалыптастырып, жас буынды спортқа баулу. Алдағы уақытта осындай жарыспен осы жасөспірімдеріміз алдағы сайысқа осындай жаттығу жарыстармен алдыға қарай сайысқа дайындалады. Олимпиада, әлем, Азия чемпиондары шығады деген ойдамыз. Осындай жарыс көп болса өте жақсы. Сайыс жеңімпаздары алдағы уақытта алда чемпионат Қазақстанымыз бар, алда осы балдар ертең Қызылорда жасөспірімдер арасында Қызылорда облысының намысын қорғайды. Дзюдо күресін біз Қызылорда облысында дамытсақ па деп отырмыз. Осы балдардан біз спортшыларымыздан үміт күтіп отырмыз. Болашақта Қазақстан чемпионатында, Азия, Олимп чемпионатында күресе ма деп резервті таңдап алып отырмыз. Енді бұндай үлкен іс-шараны өткізгенге Қызылорда облысының президенті дзюдо күресінен Мұстафа Садышұлына рахметімізді айтамыз. Қызылорда облысының дзюдосын дамытып жатқанына. Бұның алдында да біз каратэ, таэквондодан да жарыстар өткіздік. Алдыда да әлі көп жарыстар өткіземіз. Айта кетейік, жарыста қаладағы спорт клубтарында тәлім алатын өрендер бақ сынауда. 300-ге жуық жас балуан екі күнде 8 салмақ дәрежесінде мықтыларды анықтайды. Динар Рахман, Санжар Мансұр, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.